Жаңа үміткердің таңдауы кім? Нұрдәулет, Тимур, Назым дейді. Нұрдәулет немесе Саддәулет дейді. Нұрсұлтан дейді. Саида өзін көрсетіп жатыр. Гаухар ханым деп жатыр. Айжан дейді. Ендеше айтайын, жаңа үміткердің таңдауы Жанерке. Қалайсыз, Жанерке, қалыңыз қалай? Қайырлы күн баршаңызға, менде бәрі күшті. Бәрі жақсы, иә? Соңғы кездері шашыңыздың түсі көп өзгереді, соған қарағанда жақпай жатқан сияқты айналадағылар. Иә, сондай болып жатыр, енді сәл уақыттан кейін нақты бір түске өзгертем. Тоқталамын дейсіз, иә? Әзірге тоқтаудың қажеті жоқ дейсіз. Енді дайынсыз ба қарсы алуға? Иә, дайынмын. Шақырамыз ба? Шақырамыз. Жақсы, олай болса, Жанеркенің жаңа үміткері келіңіз. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум, ағайын, қалайсыңдар? Бәрі керемет, сізді көріп қуанып жатырмыз. Жанеркеге келген үміткер деп жатырмыз. Өзіңізбен танысайық, есіміңіз? Есімім Бағдәулет болады, Шымкент қаласынан келіп тұрғам. Бағдәулет дейді. Шымкент қаласынан жасыңыз нешеде дедіңіз? 22 жаста. 22. Ал неге Жанеркені таңдадыңыз? Бұрын соң көріп, осы эфир басталған бері қарап жүрмін. Былай ұнайды, былай қарасам да. Былай ұнайды деп жатыр. Сұрақтарыңызды қоя қойыңыз. Қош келдіңіз, Бағдәулет, иә? Қош көрдік. Мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Шымкент қаласынанмын деп айтып жатсыз. Шымкентте енді көбінесе ата-анамен тұрады ғой. Соған сіздің көзқарасыңызды біліп жіберейінші. Үйде анаммен тұрам. Үйдің кішкентай болам. Бесіншісі, 5 ағайындымыз үйде. 22 жастамын дедіңіз. Оқу орны оқисыз ба, әлде Қазір таңда жұмыс. Стройка бізде жұмыс. Нағыз ер азаматқа лайық жұмыс. Соңғы арақатынасыңыз туралы айтып кетсеңіз. Соңғы арақатынас осыдан 3 жыл бұрын болған. Қазір жоқ. Пока бос. Үйленіп ажыраспағансыз? Жоқ, бойдақ. Тазамыз ғой. Бұрын бір ұмыт алмай жүрген бір қызыңыз сондай жоқ па? Жоқ, уайымдамаңыз. Араға ешкім түспейді ғой, иә? Түспейді, уайымдамаса. Болды. Өткені болмау керек дейсіз, иә, Жанерке? Иә, тағы да сұрақтарыңызды қоя беріңіз. Жалпы көмек? Сұрағыңыз бітіп қалды ма? Хобби сондайларыңыз бар ма? Хоббиім сол, біз рэп анда-санда жазатын болдым, рэп жағынан қызығам. Атақ, мен қазақша рэп дамыту дегендей солай. Енді жазып. Өзіңіз шығарасыз ғой, иә, сонда? Өз ойымнан, махаббат туралы, басқала. Өзіңіз оқисыз. Қазір бір үзіндісін жоқ деп жатыр. Жақсы, мүмкін енді уақыт өте келе Жанеркенің өтінішімен бәлкім орындап берерсіз, көрерміз енді. Ал сұрақ жақсы. Баласа ханым, ассалаумағалейкум, Бағдәулет бауырым, қош келдің. Дәулеттердің өзі жақсы негізі. Спортқа да жақсы, өзі айтып отыр ғой, рэп айтамыз деген сияқты. Мен сұрағым, қандай спорт түрімен айналысасың? Или спортқа қызығасың ба? Спорт дегенде бізде пока қызық жоқ. Чисто рэп, арбер, арасын тренировка жасап. Арбер, рэп жақсы. Спортқа қызықпайсың? Мүлде? Қызығасың ғой енді былай, боксқа, болмаса, басқада. Барып көрмегенсің бірақ? Жоқ, бармаған. Жаңа бір сұрақта тоқтап кеттік, анау ата-енемен тұрам деген сұраққа жауап бермедің. Ата-енемен тұрам дегенде қалай? Сол жоқ түсінбейміз енді, таныс жалғасып жатса. Танысып алайық бірінші дейсіз. Жақсы болады. Баласыхан? Иә.
Баласа ханым негізі жәнекі қарсы ата енемен тұруға. Бұрын мен де ойлайтын едім, сол жақсырақ деп бөлек тұру. Бірақ қазір ұл өсіріп жатырмын да, и ішімде мен де ойлаймын да, мен қазір бұны асырап жатырмын, бағып жатырмын, ауырғанда жанында боламын. И бір қыз келеді да, біз бөлек кетеміз деп, менің баламды алып кетемін деп кішкене мұңайып қалдым. Бірақ ойлаймын, балам өскенше мүмкін мен жазылып қаламын деп, нормальный болып қаламын деп. Ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің дейді. Сіз балалы болғаннан кейін қазір түсініп жатсыз ғой. Баласа ханым, рахмет. Бағдәулет, қош келдіңіз. Жерлесім екенсіз. Сіз Шымкент қаласының өзінде тұрасыз ба, немесе өзінде қалам болсын. өзінде тұрасыз ба? Жаңа Жанеркенің сұрағы негізі айтып жатқаны, ата енемен алдағы уақытта бірге тұрамыз ба деген сияқты сұрақ қойып жатыр ғой. Сол жерде мен сұрайын деп жатқан, сіздің ұстанымыңыз қандай? Алдағы уақытта егер ата-анамен бірге тұратын болсаңыз, орамал тағып, келіндік қызмет деген сияқты бала шаруасымен айналысып үйде отыратын келін іздейсіз ба? Алдағы уақытта немесе сіздің болашақ жарыңыз өз-өзімен айналысып, дамытып, өз-өзін жұмыс жасап, солай сізбен бірге көтерілгенін қалайсыз ба? Негізі бірге көтеріліп, бірге дамып, сол ғой енді айтар. Бөлек тұрып, көреміз енді Құдай қаласа, Алла қаласа. Білмейміз ғой не болатын алда. Бірақ жұмыс істеуіне мүмкіндік бересіз ғой. Конечно, өзі көреді, енді өзінің өмірі ештеңе запрет қоя алмаймыз. Жоқ, негізі Балауса ханым, айта кетейінші, ол ата-анамен бірге тұрып та өсіп өнуге болады ғой. Ол нәрсенің бірден ата-ананың жанында тұрса, бір өсіп өне алмай қалатын тек сол үй қызметте ғана қап кететін сияқты көрсетіп жатыр да қазір қыздар. Жоқ, олай емес негізі. Ата-анамен де бірге тұрып, ол шаруаны да істеп, былай өсіп өніп дами беруге де болады деп ойлаймын. Бете бұндай ата-анамен тұруды бір сол басқаша өмірмен алмастырып жібереді да қыздар, ол дұрыс емес қыздар. Баласа ханым, осы ата-ана тақырыбы жабылмайтын тақырып қой, енді біздің арамызда дейікші. Енді жаңа Саида айтып жатыр ғой, мен қазір өз баламды бағып, қағып жатырмын, өскен кезде қимай қалам деген сияқты. Дәл солай Баласа ханым, қыздарды да бізді де ата-анамыз бағып қағады, оқытады, тоқытады. Одан кейін кетіп қалсақ біртүрлі ғой, оларды ата-ана болғаннан кейін жемісін жегісі келеді, енді біздің қызығымызды көргілері келеді деген сияқты. Сондықтан да бұл бір кішкене андай спорный темалар сияқты. Сіз қалай ойланасыз? Қыз жат жұрттық дегенді білесіз ба жалпы? Сонда или жігіт сіздің ата-анаңызбен барып тұру керек па? Жоқ, енді Нұржан үйленгеннен кейін мен ойымша жастар ең құрмағанда бір 3-4 жыл бөлек тұру керек сияқты. Бір-бірлерінің қызықтарын көріп, ата-анаға қызық беріп. Осындай қыздар түсінбеймін. Не, ата-ана тұрса бүкіл жағынан шектеліп қаласыңдар ма сендер? Ата-ананың жанында жүреді де басқа нәрселер жұмыстарыңмен айналыса бересің ғой. Сенің қазір мына айтып отқан ойыңмен 3-4 жыл бөлек тұру керек. Бізде ата-анамыз өсіп қақты, бізде де жібергісі келмейді деген. Вообще бір-біріне сәйкес келмейтін әңгімені айтып отыр да. Нандай бар бізде қазақта, аяулым, сен білмейтін шығарсың енді, қазақ болсаң да. Бізде қыз жат жұрттық деген бар. Ал қыздың үйіне барып бір жігіт тұратын болса, оның атына күйеу деген бір дақ болып қалады да. Ол нәрсені жігіттер істемейді. Сол үшін бұндай нәрселерді айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын, аяулым. Нұржан андай ғой, бөлек тұрып та қыз жақтың ата-анасына да, ұл жақтың ата-анасына да бірдей көмектесіп, бірдей жаңағы өздерінің көмектерін тигізуге болады. Онда тұрған ештеңе жоқ. Менің айтқым келіп отырғаны, егер де жастар үйленген болса, онда 3-4 жыл тұрып, бір-бірлерін танып, бір-бірлерін көріп, кішкене болашақ өмірді де өздері сүріп көру керек сияқты. Алдан кейін енді ата-ана кәртегеннен кейін жанына полигон барасың ғой енді. Ол жағдай мүлдем басқаша. Бұл жігіт айтып отыр, мен үйдің жалғыз ұлымын деп отырсың, енді үйдің жалғыз ұлы анасын бөлек тастап ең кенжесі деп жатыр ма? Ең кенжесі болса мен жалғыз ұл деп естіп қалыппын да, одан кейін айтып жатқанмын. Жақсы, Аян. Мына жерде жаңағы аяулым айтып кетті ғой, 3-4 жыл бөлек тұру керек деп ше, басынан соған тие кетейінші. Негізінде мына жерде қасында отқан адамдарға үйренісе алмай жатсыңдар. Бір жігіттің өзіне бойынсынып үйренісулерің қиын да қыздар ше. Ертең сендер сол үйге барып, сол жақсы көріп тұрған жігіттің күйеуінің ата енелеріңе басында үйреніп алмасаңдар, 3-4 жыл бөлек кетіп қалып, сонда қай кезде үйренесіңдер сендер ол кісілерге? Мүлдем жат болып өмір сүре бересіңдер ғой сендер онда. Қасындағы бір еркекке бойынсынамай жатсаңдар ше. Жарайды. Мына тема бітір, мына жерге бір қош келдің Бағдәулет бауырым, бір сұрағым бар еді. Сен жаңа стройкада жұмыс жасаймын деп айтып жатсың ғой, жұмысыңның берекесін берсін, молодец, жақсы жұмыс қой. Енді мен мына жерде айтқым келіп жатқаны, Жанерке жаңағы модель болып жұмыс жасайды, тағы да басқа бір көп жұмыс жасайтын қыздардың бірі ғой енді. Сен ертең үйленгеннен кейін сенен әйелің көбірек ақша тауып жатса, не істейсің сен? Ол сені бір андай күшік күйеу қылып, немесе бір сені кішкене түсіріп тастамай ма сенің деңгейіңді? Ол жағын білмейді екен, бірақ одан да көп тауға тырысамыз ғой енді. Баласа хан? Баласа ханым,
Негізі жаңа аялым сөзінде қалып кеттім да мен. Қазақта негізі Балауса ханым мақалдарымыз біздің жайдан жай айтылмаған әр мақалымыздың, әр сөздеріміздің бір астары болады да. И бізде мынандай бір сөз бар. Ел мұраты жету, қыз мұраты кету деп негізі ата бабамыз бекерден бекер айтпағанда Балауса ханым. Я дұрыс, жаңағы сен айтып жатқан нәрсен дұрыс, 3-4 жыл бірге тұру керек деген. Бірақ та ең басында сен тұрасап 3-4 жыл ата-анаңмен өзің бөлек тұрып, кейін ата-анаңмен тұрмайсың ғой. Ең басында үйленгеннен кейін Балауса ханым 1-2 жыл ата-анаға қызмет ету, ол не западлы, үйренісу керек. Келін ененің топырағынан дейді ғой, ененің кішкене тәрбиесін алып деген сияқты сондай бір дүниелермен керемет болатын сияқты. Балауса ханым мына жерде Нұрсұлтанға мен сөзіне түсінбей жатырмын да, осы жерде келгеннен бастап перизатқа жағымпазданамын деп, жоқ біз бөлек тұрамыз деген еді. Енді кеше перизат пен Нұрсұлтан екен, енді ата-енемен тұру керек екен деп ойын өзгерте салыпты да. Енді негізі мына жерде аяулымның сөзіне қап кеттім да, жаңа жас қыздарға айтқым келеді мына жерде. Қыздар ата-енемен 2-3 жылдан кейін тұрамыз деген, ол қалай сонда? Басынан бастап сіңісу керек. Ата-ене не үшін баланы өсіріп өндіреді, сол келіннің бір қызметін көру үшін, соның тәтті шайын ішу үшін, сол үшін өсіреді ғой. Сондықтан да бірінші ата-енемен тұрып, вообще-то отбасылық өмір не екенін көріп, біліп, үйреніп, білмегеніңді үйреніп, содан кейін барып бөлек шыға беруге болады. Егер де басқа бір балдары болып жатса, балдары болмаса, ата-енемен тұрғаннан ешқандай зияндық көрмейсіздер. Жаңа айтып жатсың ғой, ата-анамыз бізді өсіреді деп. Егер үйде мүлдем жігіт болмаса, ондай кезде енді шамал көмектесіп тұруға болады жоқ. Ал былай да, если бала болатын болса, ол кезде обязательно кету керек деп ойлаймын да. Сосын сенің сонда ата-енең жоқ па, әке-шешең жоқ па, аяулым? Өйткені мысалға сенің әке-шешең өсіреді, асырайды, бағады да, қартайған кезінде жалғыз өздерін қалдырып кетсең мысалға, өздерің тамақтарын істеп алыңдар, өздеріңді қарап алыңдар, біз өз өмірімізді құрамыз деген, ол дұрыс па сенің ойыңша? Шолпан, бірақ бұл жерде ата-анасы жоқ деген сөз емес қой. Әркімнің түсінігі әртүрлі, әр отбасында тәрбие әртүрлі беріледі, түсінік әртүрлі беріледі. Ол жақсы не жаман дегенді білдірмейді ғой мысалы. Себебі аяулымның мүмкін ата-анасы айтқан болуы мүмкін ғой. Сен жат жұрттықсың, бізге алаңдама деп өсірген болса, бұл кісінің ойы солай болуы мүмкін деп ойлаймын. Әрине салты басқа, үттері қарағасқа дейді. Енді Шолпан 34-ке келгеннен кейін, енді үйленуге асығыс адам ғой, қазір через экран ата-анаға жағудың мақсатында бір осындай пікір айтып отыр деп ойлаймын. Өз басым, егер де жас қыз болса, мүмкін басқа әңгіме айтар ма еді деп ойлаймын да. Біздің үйде мысалы, менің әжем де, атам болсын, қызым, сен ертең кетесің, сондықтан да деп кәдімгідей төрге отырғызып, қатты сыйлайды. Бізде қыз баласын, Балауса ханым үйде қатты сыйлайды. И айтады, біз сені оқытып жатырмыз, ертең біз сенің жемісіңді көргіміз келеді. Олар айтпайды, сен ата-анамен тұрма деген сияқты әңгіме айтпайды. Менің қазір жеткізе алмай отырғаным, жастар өздері бөлек тұрып, потом өздерінің жағдайларын жасап болғаннан кейін, бірақ ата-анамен бірге тұру керек деген сияқты әңгімені жеткізе алмай отырмын. Балауса ханым, мен мына жерде айтқым келеді, кеше ғана аяулым ортада отырып, мына жерде бір үлкен әпкелер ретінде бізге ақыл айтпады дегеннен кейін мен саған сіңлім ретінде ақыл айтып жатырмын да. Мен жасыма тиісудің керегі жоқ. Мен жасым 34-те болса да сенен жас көрінемін, мына жерде сенен ухоженный көрінемін да. Одан кейін мен әке-шешеге келетін болсам, әке-шешеме мен жағымпазданудан емес, мен осы жасқа келіп отырған себебім, мен әке-шешемнің жағдайын жасағандықтан, үйдегі ұл ауру болғандықтан, мен сол нәрсені жасағандықтан осы жасқа келіп тұрмысқа шықпай отырмын. Балауса ханым, осы жерден жауап бере кетейінші, мен түсінбеймін да. 30-дан асқан әйелдер қашаннан бері жас қыздармен өз-өздерін салыстыратын болған. Сіздер менімен жарысатындай деңгейде емессіздер. Не үшін менімен жарысасыздар? Менің әлі ақылымда, өзімде енді өсіп келе жатқан адамын мен әлі 30-дан асқан жоқпын. Кішкене жарысатын кезде өздеріңізге бір өздеріңіздің жастарыңызбен сай, тең-теңмен кезек қабмен деген сияқты ғой енді. Дәл мынандай пікірде болатын болсаң ше, аяулым, сен де 34-ке дейін барып қаласың ау. Не деген пікір деймін да, мына ойында. Сен бір өзіңнің сөзіңе өзің қарсы шығып жатсың да. Бұл айтады, біз қыз жат жұрттық деп өсірді бізді үйде дейді да, бірақ біздің де ата-анамыз қимай қалады ғой дейді да. Қалай логикаға сыюға болады мынандай әңгімелер, аяулым? Сендер қазір әшейін әңгіме айтып жатыр бұлар. Ойбай, ата-анамен тұрмаймыз, екіге бөлініп алған. Бұл әңгіменің шегі жоқ. Бұл әңгіме бір қыз жігітті жақсы көріп қалса, қолынан ұстайды кетеді, ата-анамен болса ата-анаға, ауылға болса ауылға тұрам деп айтатын қыздардың қатарынан ғой негізі, осы жерде отырған қыздардың барлығы. Просто әшейін
жерде отырып алып әңгімені әшейін айтып жатқан сияқты. Шынымен жақсы көрсеңдер, мына жерде 100% гарантия беремін, барлықтарың мнениелерің өзгеріп кетеді. Мына жақта Балауса ханым жаңағы жағымпаздық жайлы 200 адамдар айтпай қойсыншы дегім келеді маған да. Бұл жақта Шолпан, мен ешқандай жағымпаздық жасаған жоқпын, мен қалай бар солай көрсеттім өзімді. Және де мен полный бөлек тұру, полный ата-анамен тұру деген мақсатты ұстап тұрған жоқпын. Мен басында ата-анаға қызмет ету деген позицияны алып тұрмын да, Балауса ханым, айтып тұрмын, жеткізіп тұрмын. Сіз просто жақсыға сөз айтсан, сөзіңді ойлап тауып алшы, сосын барып айтасың. Жаманға сөз айтса, сөздің шірігін іздейді деген сөз бар да, Балауса ханым. Сен просто кім қандай сөз айтса да, Шолпан, әр адамның бір сөзін шірігін іздеп отырасың да, болды. Енді дұрыс қой, сен басында осы жерден Перизатты өзіңе қарату үшін барлығымен ежді салғаласып, кеңірдегің қызарып тұрып айттың, жоқ, мен бөлек тұрам деп, енді мына жерде келіп алып, енді Ханзада болғаннан кейін, Перизаттың кеше ғана фанаттары сенен бас тартып жатқаннан кейін жақсы көріну мақсатында, мен ата-анамен тұруым керек басында деп, енді өзің ойың Мейлі, ол ситуацияға Шолпан Ханзадалықтың ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Иә, мен қолдауым бердім, мен алғысымды айттым, Балауса ханым осы әңгіме шаршатып жіберді. Мен расында тоқта, тыңдап ал да конца, Шолпан. Тыңдап ал да конца. Мен Балауса ханым расымен де шаршатты осы әңгіме, Перизатты осындай уақытқа дейін пайдаланып тастап кеттім деген. Мен ешкім тастаған жоқ, мен рахметімді айттым, алғысымды айттым. Ой, иә, халықтың даусымен бір көмек тиді Балауса ханым. Бірақ та ортада мен көрсеткен өнерімші, көрсеткен мен еңбегімші деген сияқты сондай нәрселер просто жоққа шығарып тастайды осындай төмен адамдар. Иә, Балауса ханым, мен қазақта керемет сөз бар ғой, өлген адам жер таңдамас, отырған қыз бай таңдамас деген. Сендер бай таңдайтын жасына асып кеткен адамсыңдар да, Шолпан. Бұлар жас, қандай пікір айтады, сол қалыптасады бұл кісілерден, например. Бұл аяу өзінің ойын айтып отыр. Оны өзгертетін сендер ешкім емессіңдер. Ол біріншіден, до конца айтып алайын, екіншіден, дұрыс дүние айтып отыр да, например, 3-4 жыл бөлек тұрып, ең алдымен өздерінің жағдайын жасап, одан кейін ата-анамен бірге тұруға болады деп тұр. Бұл кісі айтып отқан жоқ, ешқашан мен ата-анамен бірге тұрмаймын, ата-енесін тастап кетем деп тұрған жоқ. Қартайған уақытта ата-енемнің суын құйып, шайын құйып беретін мен болам деп өз аузымен айтып отыр. Бірінші пікірін нақтылап тыңдап, кейін бір керекті ойға келсеңдер дұрыс болатын сияқты. Балауса ханым, жерде мен айта салайыншы, жауап бере салайыншы, Жанболатқа, бай таңдайтын жаста емесін деп, бай таңдайтын жастамын, именно байды шертіп жүріп таңдайтындай болғандықтан, өзім осылай достойны болып, өз-өзіммен развивация етіп, жететін достижениеме жеткем. Сен сияқты әлі ешқандай достижениеге жетпесем де, кез келген бірінші кездескен қызға үйленем деп, ради галочки үйленем деп, сразу тұрмысқа шығып кетпеген. Көріп жүрмін сен шертіп таңдап атқаныңды. Ертең ерке есмаған сияқты айтып жүресің, мейлі таз болса да деген әңгімен сен айтып жүресің, Шолпан, лично. Жақсы. Сөйтіп айтпаймын, уайымдамай ақ қой мен үшін. Негізі жаңа Жанболат айтып кетті ғой, айылым сөзіне қосылып кетті ғой негізі. Сонда мен мынаны түсінбей жатырмын да, сонда үйлене салып, келесі күні кетіп қалып 3-4 жыл бөлек тұрып, сосын бірақ келу керек па деген әңгіме. Сонда келе салып, мысалға келін түскен кезде, келін өзінің мысалға келінді қызметтері деген болады ғой, ол сонда қаяқта қалды? Қызым қалап тұрса егер болашақ әйелім. Жанболат осы жерде өтір айтпай қой, Жанболат негізі сен ата-анамен тұратын жігіттердің қатарынансың, олайға екі сөйлеме осы жерде очко жинап. Бақдәулет, мына нәрсені, сен еркексің ғой, мына нәрсені миыңа сақтап алшы. Сен еркек, сыртыңмен не всегда әдемі боласың, ше? Сен тірліктерің әдемі болса, сол сені әдемі қалады. Енді мынандай нәрсе бар. Мысалға, осы жерде отырған қанша қатысушы бар, әркімнің өзінің бір жаман нәрсе жазып отыратын көрермен болады да енді. Ол нәрсе болу керек. Мысалы маған айтады, сен қабақсың, қайтадан келіп ағасың эфирға, бетің толып кеткен, сен басың дәу деген сияқты нәрселерді айта береді. Бірақ мен ол нәрседен тоқтап қалмаймын ғой. Мен ертеңге қарай уже білмеймін, спортпен айналсам деген сияқты нәрселерді қолға аламын да, сол үшін өзіңді вообще мен сенен бір өтініш, ағалық бауырың ретінде қабылдасаң, өзіңді мүлде олай түсірмеш, сені красить ететін тек қана тірлігің, ал біздің көзімізге сен нағыз ер азамат болып көрініп тұрсың. Рахмет. Балауса ханым. Иә, дұрыс, өте әдемі айтып жатсыз, Сабдәулет. Шынымен де ер азаматқа ең біріншісі әрекеті, сөздері бәрінен де бұрын, сондықтан да қысылмаңыз. Иә, Айжан. Осы жерде Сабдәулетке қосылып кетейін, өйткені біздің де арамызда қанша сұлу жігіттер бар, бірақ олардың ішкі жан дүниесі, жаңағыдай неше түрлі айтатын сөздер де бар да, ол сырт бейнесі әшейін оттай береді. Иә, ішкі жан дүниеңіз таза болып, осы жанеркені таңдап келіп отырсаңыз, көңіліңіз ақ болса, соның өзі жетіп артық деп айтқым келеді. Жанерке, ал өзін көріп отырсыз, қояр сұрақтарыңыз болса, қоя қойыңыз. Қандай сұрағын бір қоя, любой. Иә, сізде сұрақтарыңыз болса қойсаңыз болады. Негізі сіз арнайлап
Шымкенттен келдіңіз ба, әлде осы Алматыда тұрып жатсыз ба? Шымкент шаһардан келдім ғой, сіз үшін ғой да. Да? Арнайы келдім деп Сізді жатыр. бақылап осы сол короче ұнағаннан кейін Ал танысып негізі- көрейін деген бір ниетте ғой енді. Солай. Қандай сұраңыздар? Ал негізі Алматыға көшіп келемін дейтін ойыңыз жоқ па? Ой, зор ғой, бар ғой, родной, жақын. Жанерке айтса көшіп келем деңізші. Енді болашақта көре жатамыз да, бәрі жақсы болатса, көшіп келуге мен дайынмын, оған қарсылығым жоқ. Сандуғаш? Қайырлы күн, баласы ханым. Қош келдіңіз, Бақдәулет. Арамыздағы ең сұлу, әдемі модель қыздарымызды таңдап келіп отырсыз. Сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Ара қатынаста қандайсыз, қызғаншақсыз ба? Мен ба? Және де алғашқы кездесулеріңіз қайда өтеді, егер таныстық жалғасып жатса? Ол көре жатамыз, уақыт көрсетеді бәрі. Ара қатынаста қандайсыз? Ара қатынас, мен қыз баласына вообще мен запрет қоя алмаймын ше. Өзі көреді, өзінің өмірі жалпы. Үйтіп қызғаныш, енді ер бала болғаннан кейін қызғанасың қыз баласын. Енді қызың, болашақ жарың дегендей көресің ғой. Бірақ жігіт болғаннан кейін сәлдер ұстау керек өз-өзінше. Назым? Саламатсыз ба, баласы ханым? Қайырлы күн. Қош келдіңіз, Бақдәулет, иә? Жанеркеге сұрақ қойғым келіп тұр да. Жанерке, негізі сіздің жүрегіңіз бос па? Үміткер қабылдауға дайынсыз ба? Мен ана жолы айтқанмын, үміткер қабылдауға дайынмын, жүрегім бос деп. Кеше білмеймін, мына жақта сразу бірге қасыңызға отырғызып алдыңыздар да бір-біріңізден, соған ғой сұрап жатқаным. Жоқ, ондай ештеме емес. Сол Бауысхан мен де Қазір байқадым ештеме байланыстырмайды. Шымылдық ашылды, Жанерке сенде не эмоция болды? Вообще мен түсінбедім, аяқташы бір жақтырмай тұрған сияқты, бір андай бір эмоциясын нормально берсең болатын еді ғой. Бір түріне қарап па бердің ба, түсінбедім сен Жанерке, бір адам талғайсың ба? Сол сұрағына жауап берші. Жоқ, мен адамдарды бөлмеймін, Жоқ, енді мынау эмоцияң не болды сенің? Баласы ханым. Сондай эмоциясы. Кеше баласы ханым. Мүмкін сырласуға барарсыз? Бош барып сөйлесіп көрейін дегенім. Одан да сырласу да. Барасыздар ғой, жақсы.